Бұл мен үшін майдан даласында болған оқиғаны шебер суреттейтін режиссерлік қабілеттің жоғарғы сапасын айқындайтын көгілдір экраннан фильм көріп отырғандай әсер қалдырды. Олай болса, өткенге сәл шегініс жасайық. Қалам Жұмашұлы Сүйіншәлиев Батыс Қазақстан облысы Тайпақ ауданы Қызылжар ауылы кеңесінде 1925 жылы 18 қаңтарда дүниеге келген. 1930 жылы Сүйіншәлиевтер отбасы Орал қаласына қоныс аударады да, 1933 жылы Қалам Жұмашұлы селекциондық сынақ станциясы жанындағы нөмірі 12 7 жылдық мектепке 1 класқа барады. 7 жылдық білім ошағын бітірген соң оқуын жалғастыруға Тайпақ ауданына келеді. 1943 жылы мектепті бітіре салысымен кеңес әскері қатарына шақырылады. Әскерде Заковкас майданындағы Аспан Зеңбірегі артиллерия полкының 13-ші батарея командирі болады. Белоруссия мен Украинаны неміс басқыншыларынан азат ету соғысына қатысады. Әскери күштер Москваға жақындап айнала шабуыл жасап жатқан Германияның әскери күші белсенді түрде қызметін тоқтатты. Мен айтар едім, қорықты. Кімнен? Москваға жақындап қалғанда оның оң жағында Сталинград, сол жағында әрекет барысқанда Ленинград түбінде әскери күштер шоғырланып үлкен қарсылық белсенділік билік жасап жатты. Сол арада немістің басшылары Москваға тікелей шабуыл жасап кіріп кетуге Сескенді. Осылайша Қаламата әскери міндетін 1946 жылы аяқтады. Ал жеңісті Грузия астанасы Тбилисиде қарсы алады. Біздің сол кездегі жеңгеніміз, біз олардың тілімен айтайын, заградительный огонь деген болады. Яғни ұшып келе жатқан 5-6 самолеттің қарсынан тек біздің атылған оқтарымыз жарылып, енді Лючікті тірі адам бой, анадан сескенді. Сол сескеннен кейін олар заданиемен келе жатқан маршруттан айырылып, өздері бұрылып қашырастады. Әскери қызметті аяқтаған соң Александр Сергеевич Пушкин атындағы Орал педагогикалық институтының тарих факультетіне оқуға түседі. Оқуды аяқтаған соң 1950 жылы Батыс Қазақстан облыстық білім беру бөлімінде инспектор, облыстық партия комитетінің насихаттау және үгіттеу бөлімінде партиялық жұмысқа мектептер бойынша нұсқаушы болып қызмет атқарады. 1955 жылдың қыркүйек айынан бастап 1985 жылға дейін өз білім алған іргелі оқу орнында абыройлы еңбек етті. Содан бері зейнеткерлік демалыста болса да, қоғамдық және еңбек ету қызметін тоқтатқан емес. Германия маңындағы жеңіс үшін фашист басқыншыларын Украинадан азат еткен үшін Астанаға 10 жыл, фашист басқыншыларынан Белоруссияны азат еткен үшін тағы да басқа медальдармен марапатталған. Жасы 100-ге таяған ел ардақтысы бүгінгі ұрпаққа бейбіт күннің қадірін білу керек екенін айтады. Біздің артымызда келе жатқан жас буындарға былай айтылып та жатыр дей тұрғанменен соның бәрін біздің жас жігіттер өсейлі бағалай білу керек. Және тек бағалау емес, құрғай да білу керек. Бүгінде ұрпағының қызығына кенеліп отырған жолдасы екеуі осы күнге шүкіршілік айтып, ел іргесінің тыныш болуын жаратқаннан тілейді. Шүкіршілік деп айтамын. Өміріміз екеуміздің де. Ондай-ондай болады ғой өмір болғасын. Бірақ былай оқыс ондай бір жағдайлар болды, ондай басымызда болған жоқ. Балаларымыз жақсы оқыды, өздеріне жұмыстарын жасап атыр, соған риза болып отырамыз. Жолдастарымыз бар, жолдастарымыз көп, көршілерім бар. Солардың арқасында көбіне мына қырғызыл болды, көршілерім отыр жоғарыда. Білет біздің жағдайларымызды. Жалпы алғанда шүкіршілік өмір сүріп келатырмыз. Қария соңғы кезде туған жері туралы жиі еске алады. Десе де бүгінгідей бейбіт заманның куәгері болып, тәуелсіздіктің таңын көргеніне тәубе дейді. Осылайша өткен күнге шегініс жасап, сұрқия соғыс туралы әңгімесімен бөліскен қаламата, ұрпағымыз біз көрген қанқұйлы соғысты көрмегей, бүгінгідей бақытты өмірдің шырқы бұзылмасын деп ақ батасын беріп, дастарханнан дәм татқызып шығарып салды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.